Әлеуметтік сала тақырыбын хабар ньюс айдарында да жалғастырамыз. Сөз кезегі әріптесім Жұрағат Баманда. Рахмет, Ғани, мен жалғастырайын. Әлеуметтік саланың бірі білім беруге бюджеттен бөлінетін қаржы көлемі жыл санап ұлғаюда. Өткен жылы ол 1,6 триллион теңгені құраған, 2015 жылмен салыстырғанда 22%-ға өскен, яғни 2 жыл бұрын 1,3 триллион теңге болған. Бұл қаржыны қай өңір ең көп жұмсағанын көрейік. Тізім басында оңтүстік Қазақстан облысы. Олар білім беру бағытында бюджеттің 238,6 миллиард теңгесін игерген. Екінші орында Алматы облысы 148,9 миллиард теңге. Қалған өңірлер орта есеппен 66 миллиард теңгеден жұмсаған. Негізі білім саласы жылда мемлекеттік бюджеттің 17-18% құрайды. Бюджет қаржысының басым бөлігі әлеуметтік көмек және әлеуметтік қамтуға бөлінеді. 21% шамасында. Денсаулық сақта 11, көлік коммуникация 8, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен қорғанысқа 5, мәдениет, спорт және туризмге бюджет ақшасының 3% жұмсалады. Айтып өткенімізде ең көп бөлігі әлеуметтік салаға жұмсалады. Десе де әлеуметтік қоржындағы азық түлік арзандамай тұр. Күні кеше нан бағасы туралы ақпар шықты. Ranking.kz сайтының деректерін келтірсе, қаңтар айында аймақтарда жоғарғы сұрыпты ұннан жасалған нан бағасы келісіне 217 теңге болған. Былтырғыдан 8,6%-ға артық, ал қара бидай нанның келісі 180 теңге. Және тәтті тоқаш келісі 493 теңгеге жеткен. Ақ бидай нанның ең жоғары бағасы Ақтауда 287 теңге, ең төмен баға Қызылордада 146 теңге. Баға өсімін қатты сезген оралдықтар бұнда баға 31%-ға көтеріліп, ақ бидай наны 183 теңге болды. Нан құнына әдеттегідей электр қуаты мен жанармай бағасының өсуі себеп көрінеді. Сандар жалықтырып жібермес үшін айдар соңында қызықты мәлімет келтіре кетейік. Бұл жолы пойыз билетінің құнына кіретін көп жолаушы біле бермейтін қызмет түрлері туралы айтсам. Сонымен пойызда сізге қандай міндетті қызметтер көрсетілуі тиіс? Біріншіден, төтенше жағдай кезінде пойыз әкімшілігі сізге дәрі қобдишасын беріп, алғашқы медициналық көмек көрсетуге не жақын бекеттегі жедел жәрдемді шақыруға міндетті. Екіншіден, егде тартқан кішкентай балалармен жүрген жолаушыларға және мүмкіндігі шектеулі жандарға жол серіктер төсек жабдықтарын жайып беруі тиіс. Мүмкіндігі шектеулі жолаушыларға пойыз ішінде қозғалуға арналған мобильді арба да берілуі қажет. Жолаушы талап етсе, жолсерік купеге тағамға тапсырыс алу үшін мейрамхана вагонның қызметкерін шақыруға міндетті. Сондай-ақ, жолаушыларды жаңа газет журналдармен қамтамасыз етуде жолсеріктердің міндетіне кіреді. Міне, осындай міндеттерді жолсеріктерден біз талап етуіміз қажет екен, Ғани. Жұрағат, маңызды ақпарларыңа рахмет, ойландыратын дүние екен. Хабарымызды жалғастырамыз.